президент сұхбатындағы басты ой елде қоғамның қатысуынсыз ешбір оң өзгерістің болуы мүмкін емес екені ерлан қошанов фейсбук парақшасында осылай деп жазды парламент мәжілісі төрағасының пайымдауынша азаматтардың қоқықтық сауаттылығы мен белсенділігі демократиялық өзгерістің негізгі кепілі реформалардың негізгі нәтижелерінің бірі жаңартылған мәжіліс бүгінде бұл палата саяси көзқарастардың кең ауқымын білдіреді күшті президент ықпалды парламент есеп беретін үкімет моделі толықтай іске асырылды деп айтуға негіз бар мысалы мәжілістегі көпшілік орынға ие болған аманат партиясы мемлекет басшысымен кеңесе келе алғаш рет премьер министрлікке өз кандидатурасын ұсынды